Арнама қош келдіңіздер! Арнама жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер. Бұл жаттығудың ерекшелігі: аяққа, балтырға, бүкіл омыртқаларға, омыртқалардың бұлшықеттеріне жақсы әсерін тигізеді, мойын омыртқаға да. Енді, әрине, грыжасы бар адамдарға кішкене сәл қиындық тудырады. Сондықтан 5 реттен бастаңыз, содан кейін 10-ға жеткізіп, ақырындап ақырындап көбейте бересіз. Келесі жаттығуымызда, бұл да омыртқаларға арналған жаттығулар. Бұрын соңды жасаған болсам, тек көтеріліп түсіріп, көтеріліп түсіріп. Бұл кезде тек қана осылай көпір сияқты ұстап тұрамыз, фиксация жасап. Фиксация жасаудың өте мықты ерекшелігі: бұлшықеттерді қатаюына жақсы әсерін тигізеді. Шипа болсын!